Баттал Османов пен Юсуф Парманқұл отан алдындағы әскери борышын өтеп жатыр. Қос сарбаз қазір шабуылдау батальонының жүргізуші механигі. Командерден қашықтықтан өзін-өзі басқаратын жауынгерлік көлік жасауға тапсырма алған олар іске бірден кірісіп, техниканы құрастырып шыққан. Соғыс уақытында жаудың түрі күшін жояды. Адам шығынсыз, ешқандай шығын әкелмейді. Тек қана бір адам пультпен қашықтықтан басқару арқылы жаудың түрі күшін жоюға болады. Бұл жерде бізде машинаны алға қозғау үшін 150 ваттық арнайы қондыру қондырылған. Қозғалтқышқа мүлден күш түспейді. Арнайы шестерналар арқылы тегіс жолда да, тегіс емес жолда да жылдамдығы бірдей. Жауынгерлік көлікті жасауға 2 апта уақыт кеткен. Оған әскерилер барыс деген атау беріпті. Ұрыс техникасының салмағы 10 келе. Оның бір артықшылығы 360 градусқа айналатын басқару пульті де бар. То есть пульт подает ему сигнал, а здесь она уже управляет сама по себе. То есть, допустим, вращение колес, ведомая часть, а также вращение башни. По идее, система очень несложная, собрали мы ее. Теориялық тұрғыдан алғанда жүйе өте күрделі емес. Біз көлікті қолда бар құралдармен құрастырып шықтық. Жалпы көлік қарапайым батареялардан қуат алады. Көліктің мақсаты адам шығынысыз жауды жеңу. Бізге осы көлікті дайындауға өте аз уақыт берілді. 15 күннің ішінде қолымыздан келді. Осылайша әскери саланың дамуына үлес қосқан сарбаздар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылды. Бұл екі сарбазды мен бірінші күннен бастап жақсы танимын. Өз істерінің шебері. Осы әскери қызмет атқару барысында өздерін тек қана жақсы жағынан көрсете білген. Алдағы уақытта Баттал мен Юсуфқа Қорғаныс министрлігінің тарапынан еліміздің үздік жоғарғы оқу орындарына тегін түрде білім алуға жолдама беріледі. Өнертапқыштардың бірі Юсуф бала күннен электротехника мен көлікке қызығады. Мектепте де робототехниканы ерекше ден қойып оқыған. Ал Баттал болса, кішкентайынан әкесінің жанында жүріп, құрылыс жұмыстарына араласқан. Болашақта жауынгерлер бұдан өзге тұрмыста қолданатын ерекше құрылғыларды жасап шығарғысы келеді.